Алтыркенің астана Санкара қаласында шертпе күйдің шебері, қазақтың көрнекті сазгері, Тәттімбет Қазанғапұлының 200 жылдығына орай Тәттімбет атындағы саябақ ашылды. Ашылу салтанатына қос елдің сиялы қауым өкілдері, жергілікті қазақ диаспорасы, аудан тұрғындары мен Тәттімбеттің ұрпақтары Дастан Құдабаев пен Мүслім Жағыпаровтар арнайы келіп қатысты. Дарынды тұлғаның өмірбаяны мен шығармашылығы кеңінен насихатталып, көпшілік қауымға Тәттімбет атындағы академиялық ұлтаспаптар оркестрінің мерекелік концерті берілді. Атап өту керек 2011 жылы Анкараның Этим Эзгут ауданында халқымыздың белгілі күйшісі Дина Нұрпейісоваға арналған саябақ ашылған болатын. Тәттімбет Қазанғапұлының 200 жылдығына арналған мәдени шаралар Түркияның Ескишехир, Амасия және Болу қалаларында жалғасын таппақ. Бұл жыл бізге ерекше жыл болып жатыр. Қазақстан тәуелсіздігіне 25 жылдық мерейтойы биыл. Сонымен қатар міне бүгін түрік жерінде бабамыз Тәттімбет Қазанғапұлының саябағын ашып жатырмыз. Енді осы жергілікті мекемелермен қосылып, ақылдасып, сол бабамызға осы жерде бюст қосып қоямыз деп жоспарларымыз бар.